Алматы облысында үш ауысымды мектептер мәселесі әлі де өзекті. Әсіресе Іле ауданындағы жағдай көңіл көншітпейді. Бала саны жыл артқан сайын өсіп келеді екен. Мәселен, былтырғы оқу кезеңінде 52 мың бала білім алса, биыл 56 мыңға жуықтады. Нәтижесінде халық тығыз қоныстанған аймақтардағы 13 мектеп сабақты үш ауысымда өткізуге мәжбүр. Білім саласындағы өзекті мәселеге тілшіміз Шыңғыс Қалиден үңіліп көрді. Мәлия Абдуллаева басқаратын нөмірі 34-ші орта мектепке жыл сайын жаңадан 100-ден аса оқушы келеді. Бала санының артуына байланысты мекеме 3 ауысымда жұмыс істеді. Яғни 220 орындық білім ордасында 900-ден аса шәкірт оқытты. Біз бірінші класстарды бірінші ауысымнан жіберіп отырмыз. Олар таңертең сағат 11:30 сабақтары бітеді. Сүгін полды жуғаннан кейін сағат 12:00 екінші смена басталады. Бірақ та ол бізде проблема именно бастаушыда болып жатыр, 3 сменка. А екінші сменаның 5-8 класының оқушылары өз уақытында сағат 1:30 сабақ 40 минуттан басталып кетеді. Сөйтіп мәселені шешіп отырмыз. Өзекті мәселе биыл оң шешімін таппақ. Мектеп жанынан 300 орындық жапсаржай салынып жатыр. Қазір ғимараттың қабырғасы қаланып, құрылысының 80% аяқталған. Кафель жұмыстар қазір бізде атқарылып жатыр. Вентиляция уже атқарылып жатыр. Мен ішкі отделка, лифка жұмыстарына келсек, уже 70% бітті барлығы. Сыртта тек енді мына асфальт қою жұмыстары, бордюр қою жұмыстары қалды кішкене. Соларды 15 тамызға дейін өткізіп беруге өзіміз сөз береміз. Білім ошағының берілуін Жетіген ауылының тұрғындары асыға тосып жүр. Солардың қатарында Бибігүл Әбләхитова да бар. Енді Ақжаулықта женің немерелері кең әрі жарық сыныпта оқитын болады. Осы 34-ші мектепте 4 немерем оқиды. 4 бөлек кетеді. Бір екіншіден кеш тарайды. Енді балаларымыз үшін мектептің салынып көбейген әрине қуаныштымыз. Оның үстіне балаларымыз ұйқысы қанып мектепке келеді. Сабағын мұқият тыңдап мектепте жаңағы уақытыменен оқиды, уақытымен үйіне қайтады. Өткен оқу жылында ауданда 48 мектептің 13-і 3 ауысымда жұмыс істеді. Бала саны көп, білім ошақтарын қалыпты жағдайға көшіру үшін бірнеше мектеп салу көзделіп отыр. 6 мектеп 2020 жылға салыну жоспарлануда. Оған қажетті құжаттардың бәрі дайындалды. Сонымен қатар тағы да 3 мектептің құжаттары дайындалып жатыр. Сондықтан 20 жылы 9 мектеп бізде беріледі. Білім ошақтары кеңейтіліп жаңадан салынып жатқанмен ауданға көшіп келушілер көп. Соның есебінен алдағы оқу жылында 3 ауысымды мектептер саны 25-ке жетуі мүмкін. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.